Қасым Жомарт Кемелұлы Қазақстанды басқаруға нағыз лайықты азамат деп сенемін. Бұл туралы тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мәлім етті. Конституцияға сәйкес Қазақстан Республикасы президентінің өкілеттілігі Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаевқа өтеді. Қазақстандағы билік сабақтастығы конституциялық тұрғыдан реттелген. Президенттің өкілеттілігі мерзімінен бұрын тоқтатылған жағдайда оның өкілеттілігі қалған мерзімі аяқталғанға дейін Сенат төрағасына беріледі. Содан кейін жаңа президент сайлау болады. Қазір өздеріңіз білесіздер, парламент Сенатының төрағасы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Оны сіздер жақсы білесіздер. Ол Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтының түлегі, ғылым докторы, ағылшын және қытай, француз тілдерін еркін меңгерген, басшылық лауазымдарда қызмет етіп, мол тәжірибе жинаған. Еліміздің сыртқы саясатының қалыптасу жылдарында сыртқы істер министрі, премьер-министрдің орынбасары және премьер-министр Сенат төрағасы болды. Елімізді оның экономикасы мен саясатын жетік біледі. Ата заңға сай Қасым Жомарт Тоқаев орталық сайлау комиссиясының келісімімен бүгін сағат 12:00-де парламенттің қос палатасының бірлескен отырысында халық алдында ант береді. Ант беру рәсімін тікелей эфирде арнамыздан көре аласыздар. Елдікке бастаған тарихи таңдау 1991 жылдың 1 желтоқсанында тұңғыш рет бүкіл халықтық президент сайлауы өтті. Сол сайлауда Нұрсұлтан Назарбаев 98,7% дауыс жинады. Міне, осы сәттен бастап қалыптасқан президенттік институт өзінің тиімділігін дәлелдеп келеді. Қазір айтуға оңай болғанмен ол уақыт шынында да алмағайып кезеңеді. Кеңес одағы ыдырап, экономикалық байланыстар үзілді. Оның үстіне билік арасында тартыстар жүріп жатты. Өтпелі кезеңде стратегиялық тұрғыдан дұрыс шешімдер қабылданғанын қазір айтуға аңғаруға болады. Қазақстанның әрбір жетістігі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен тікелей байланысты. Қазір қазақ елін бүкіл әлем таниды. Нұрсұлтан Назарбаев бастамаларының қай-қайсында әлемдік қауымдастық қуаттайды, құрметтейді. Астанада өткен бірнеше алқалы бас қосулар Қазақстанның жүзеге асқан талай бастамалары соның айғағы.